Бүгін таңғата Астана әуежайына қонбақ болған Скат әуе компаниясына тиесілі Боинг 757 ұшағының тежегіш жүйесі іштен шықты. Әуе көлігі қонар кезде барлық 4 дөңгелегі бұзылып дабыл қаққан. Ұшақ бортында 171 жолаушы мен 9 экипаж мүшесі болған екен. Бәрі аман, ал көлік және коммуникация министрлігі бұл жағдайды тергеу үшін арнайы комиссия құрды. 4 часа 10 минут. 4-10 минут кеткенде Бангкок Астана бағытындағы Скат әуе компаниясының ұшағының тежегіші бұзылды. Онда барлығы 171 адам болған. Оның 122-сі ересек, 49-ы жас бала. Жолаушылар ұшып қону жолағында шығарылды. Ал Скат әуе компаниясы болса, мұндай мәліметті теріске шығарып отыр. Олардың айтуынша, апаттық жағдайға шасси дөңгелегі қысымының төмендеуі себеп болған. При выполнении посадки воздушного судна Boeing 757-200 в аэропорту города Астана. 9-482 рейсін орындаған Boeing 757-200 ұшағы қонған кезде тежегішті реттеуіштің дабыл қаққышы қосылып, екі сыртқы доңғалақ істен шықты.